Қармақшы ауданының Ақтөбе ауылында құс етін өндіретін фабрика өз жұмысын бастайды. Аудан әкімінің есебінде жаңалықты айтылды, мәселе де көтерілді. Бастысы жиналғандар Бұқарамен етене жұмыс істеуді мақсат еткен басшының қызметіне оң бағасын берді. Есепті жиында халықты көбірек қызықтырғаны ауданда алдағы уақытта атқарылатын нақты тірліктер. Сондықтан кездесуге келгендер көптің көкейіндегі сауалдарды қойды. Күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жол сапасы мен тұрғындар қатынайтын қоғамдық көлік. Маршрутпен айналысып жатқаныма келгелі 4 ай болды ма? 4 ай болды. Бірде бір кәсіпкер келмейді. Субсидия алып берейік деп отырмын. Енді осында жігіттер көп, басқа ауданды шақырдық. Келіп бізге қойып, действительно маршрут проблема қазір бізде. Бізде қазір 4 ай қалыпты осы. Сонымен оны біз қазір ұсынудамыз. Енді кәсіпкерлермен өзі жеке дара сөйлесеміз әлі де шақырып. Мен субсидиясын түсіндіріп отырмын. Субсидиясын алып беремін деп отырмын. Бірақ келіп жатқан кәсіпкер қазір жоқ. Алғашқы байға көп, көбірек көңіл бөлсеңіз деген. Аспансалық жарықтандыру жөнінде. Көшелер қалып қойды осы. Бұрыннан баяғы келатқан Қармақшы көшесі, Марал баба көшесі, Үстінбек көшесі. Сол көшелер неге асфальттанбай келе жатыр? Көше ол күнделікті жарықтандыру барлығы дұрыс, елге керек, оны біз істеуіміз керек, біздің міндетіміз. Бірақ оның артында қаржы тұр, қаржы керек оған байланысты. Сол себептен ол кезең-кезеңмен шешіледі. Тұрғындар түйіні тарқатылмай жүрген мәселе есепті жиындарда айтылуы тиіс деп есептейді. Олар әкім қаперіне ілінген түйткілдің түбі шешілетінінен үмітті. Сіз уәде бергеніңіз өткенде кездесу болған кезде аудандағы 29 мектеп құрал сайман жоқтығын. Сол 29 мектептің сабақ дене шынықтыру сабағында мынау 29 мектептің дене шынықтыру пәнін мұғалімдерінің атынан өзімнің как спорт ардагері, білім ардагері атынан рахметімді ызалығын білдіргім келіп тұр. 19,5 миллион бөлінді. Бізден сайланған алмас деген інім бар. Екеуіңізге рахмет халықтың алдында. Айта кетейік, Мұса Қалдарбековтің Қармақшы ауданына әкім болып тағайындалғанына көп бола қойған жоқ. Небәрі 4,5 айдай уақыт. Жаңа басшы осы мерзім ішінде елді мекендердің ахуалымен, Бұқараның тыныс тіршілігімен тереңірек танысып шықты. Бұл кездесу Мұса Қалдарбековтің халық алдында берген алғашқы есебі. Кәсіпкерлік саласының жандануын қандай кезеңде болмасын, тұрғындардың әл-ауқатын артуына әсерін тигізеді. Статистикалық мәліметтерге сәйкес 2019 жылы тіркелген кәсіпкерлік субъектілері бізде 3206, оның ішінде жұмыс істейтін 2900, пайызға шаққанда 9,5% құрайды. Аудан бойынша кәсіпкерлік негіздерінде 675 адам оқытылған. Жалпы кәсіпкерлікке тоқталатын болсақ, биылғы біздің 2020 жылғы бағдарымыз, жалпы біз өндірістік кәсіпкерлікті дамыту, кішігірім цехтарды ашу, қазіргі таңда жастар ресурсы орталығы көптеген жобаларды интернеттен шығарып алды. Қазір 14 ауылдың елді мекеннің бәрін аралайды, түсіндіретін болады. Оның ішінде көптеген цехтарымыз бар, құрт шығару, тұшпара жасау. Ақтөбе елді мекенінде жылына 1,5 тонна құс етін өндіретін құс фабрикасы іске қосылады. Сондай ақ Жосалы кентінде бірқатар электр жүйелері қайта жаңғыртылмақ. Жағымды жаңалықтар қармақшылықтардың қуанышын еселей түскені анық. Жосалы кентінде электр жүйесі шамалы ескіріне байланысты 220-35-10 киловатты қосалық қондырысын қайта жаңғыру жұмыстары жүргізілді. 610 миллион ақша 2019-да игерілді, қалған 892 миллион ақшасы биыл игерілетін болады. Бұл жұмыста өз нәтижесін береді деп ойлаймын. Одан кейін зәкірлі жоба болып саналады. Ақтөбе елді мекенінде жылына 1500 тонна құс етін өндіретін құс фабрикасы іске қосу жоспарланып тұр. Үкімет жағынан инфрақұрылымдарды жүргізуге 418 миллион ақша республикалық бюджеттен бөлініп тұр. Енді оның құрылтайшысы және құрылтайшылары өздерінің үлестерін қосып, олардың да үлестері бар, олардың да қаржылары бар қосатын. Соны қосып, биылғы жылдың аяғына дейін бітіреміз деп айтып тұрған өздерінің уәделері бар. Бәрін айт та бірін айт. Есепті жиында аудан әкімі қармақшылықтарға көгілдір отын игілігін көретін күн алыс емес екендігін жеткізді. Жалпы құны 3 миллиард 700 миллион теңге тұрады газ жүргізуге. Бұл қаржыға өздеріңіз білесіздер, қаралған барлық бөлініп тұр. 2019 жылы Көмекбаев елді мекеніндегі нөмірі 185 орта мектептің бұл қазандығын сұйытылған газге ауыстырдық. 23 мың 100 ақша бөлініп, бұл жұмыс аяқталды. Сонымен бірге аудан орталығында нөмірі 250, нөмірі 26-30 орта мектептердің газбен қамтамас етуі бойынша жұмыстар жүргізіліп, жобалық сметалық құжаттамасын жасауға 3,8 миллион ақша бөлініп, бұл жұмыста қаржы бөлініп, қазір жасалынатын болады. Нөмірі 183 орта мектептің жылу қазандығы дайын қосуға қазіргі таңда
газ қосатын кәсіпорын жұмысқа кіріскеннен кейін біз қазір 13,200 мың ақшасын бөліп қойдық. Бірінші кезекте сол әлеуметтік нысаннан бастаймыз. Арғыбеттегі нөмір 183 мектеп қазір дайын тұр. Әкім деген сөз халықтың атынан халықтың істеген жұмысын көрсететін үлкен елдің басшысы. Міне келгеннен бері халықпен пікірлесіп, халықтың ой пікірінен, осы халықтың атқарып жатқан жұмыстарының бәрінің деңгейінен өзінің ой өрісінің үлкен дәрежеде екенін көрсетіп, өзінің атқарған 4 айға жүрген уақытында халықпен бірге екенін, халық үшін осындай қызметті атқарады. Тізбектесек, алда атқарылатын іс көп. Аудан басшысы мәселе кезең-кезеңмен шешілетінін және әрбір игі істің бастауында ел бірлігі мен тұрақтылығы тұрады деп түйіндеді өз ойын. Гүлфайрус Пірмағамбетова, Сырым Өтегенов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.